армысыздар әңгімелер жинағы каналының оқырмандары жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны қырық мың оқырман қажет сол үшін төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаң әңгіменің Қарымызды. жалғасы мен не істерімді білмей шалшығымның жиегін тістеп есік алдында тұрып қалдым гүлжан былай шығып отыр деп диванды көрсетіп бұйырды бастығым аяғымды санап басып диванға жақындадым көз қиығымен байқап тұрмын ана кісі стол шетінде қалған ішімдіктің біреуін ашып екі фужерге құйды қызыл шарап екен мен төмен қарап отырмын не айтар екен деп ойладым әлгі екі фужерін қолына ұстап маған жақындап жасың нешеде деді алдымен он сегізге толамын Бой жетіп қалыпсың ғой мектепті қашан бітірдің бұлтыр. содан бері оқуға түспедің бе жоқ қаласаң алдағы жазда түсірейін үндемедім кел сенің бүгінгі мерекең үшін алып қояйық деп маған фужерді ұсынды қолымды соза қойғаннан кейін ұстасаңшы не әлі шарап ішіп көрмегенсің бе деп сұрады фужерді алдым да басымды шайқадым немене тіліңді жытып қойдың ба шешсеңші мына жапқышыңды" деп кеудемнен тартты былай ашылып отырсаңшы жігітпен сөйлесіп көрмедің бе үндемедім жігіттің түрін месқарын деп ойладым гүлжан мерекең құтты болсын биылғы мерекені біздің ортамызда қарсалып жатырсың жылда осылай бірге қарсалайық. сені оқытып сүйеу болып аға болып жүрейін қарсы емессің бе деп қолымнан ұстады тартып алдым ойбай өзің тентексің ғой деп күлді күлкісі қандай сүйкімсіз көзі жалт беттен көрінбей кетті сол күлген қалпымен еске барды да ішінен кілттей салды кілттемеңіз менің кетуім керек дедім өзімше түсімді суытып қайда кетесің алтыным менің сен үшін мен бүгін осында жалғыз келдім ғой деп жаныма жақындап келеді шегініп кеттім сен әлі жастықпен мынадай әдемілікті қалай пайдалануды білмейсің ғой деп құшақтайын деп келеді ырс етіп бетін тақады қандай тазасың қандай пәксің қаланың қыздарында мұндай тазалық қалмады ғой деп құшақтай бергенде секіріп диванға шығып кеттім асауым менің деп тағы да құшағын жайғанда жан жағыма қарап едім үстел үстінде асханалық пышақ жатыр екен соны алып қорқытып есікті аштырайын деген оймен столға қарай бұрылып жерге секіріп түстім де асқан жылдамдықпен пышақты ала қойдым ол мұндайды күтпесе керек гүлжан қой ақмақ болма пышақ суық қару байқамасаң біреуміз жазым боламыз деп шошып қалды ендесе есікті ашып мені шығарып жіберіңіз дедім қолым пышақтың ағаш сабына қатып қалған қатты тістеніп алғаным сондай сөздерді аузымды әрең ашып айтқанымды білем мен саған не жамандық істедім саған қамқораға болайын дегеннен басқа деп мен алдай бастады бірақ есікті ашуға беттемеді мына өмірде бір жақсылыққа жету үшін бір сүйеніш керек әне шолпандар сүйеніш болыңызшы деп маған жармасады ләк пәләктар ал мен саған өзім сүйеніш болайын деп ұсыныс жасап отырмын оқытам қызметке тұрғызамын үйде аласың комбинаттан саған артық болама деп қайта қайта жақындады менің үндемегенімді пайдаланып сен тек менікі болып жүрсең болды анда санда құшағыма қысып тұрсам болды деп тағы құшақтамаққа ұмтылғанда дивайндай айналып терезеге секіріп шықтым ол қорбаңдап ұстаймын дегенше терезені ашып үлгердім гүлжантай қойсаңшы алтыным мынау үшінші қабат ұшып кетесің деп жалынды мені шығарып жібермесеңіз ұшып өлемін деп сыртқа қарадым мойнымды бұрып көше шамдарынан маңай жарық еді далада әлі қар жатыр терезенің алдында әлде бір ағаш өсіп тұр сыртта жан баласы көрінбейді бәрі тойлап болып құшақтасып құшақтасып бөлмелеріне тарап кеткендей гүлжантай қойсаң алтыным деді тағы да марат жангалиевич кәдімгі өз әйелін еркелеп тұрғандай кел түсе ғой бірден айтып шошытып жібердім бе жайлап түсіндірейін деп екі қолын созып баласын шақырғандай шақырды мен терезеде тепсініп тұрып мені ұшып өлмесін десеңіз сіз есікті ашып ана бөлмеге кіріп кетіңіз мен шығып кетем деп шарт қойдым сен әлі осы мүмкіндікті жіберіп алғаныңа өкінесің ойлан бүгін жіберейін егер ой түссе кабинетіме келерсің деп сөйлеп барып есікті ашты да жатын бөлмеге кіріп кетті мен терезе алдынан тездетіп секіріп түстім де есіктің алдына атып шықтым есімді төменгі қабатқа түскенде бірақ жидым қолымда пышағым бар жалғыз өзім залдың ортасында тұрмын есіме сол қабаттағы дәретханаға түсіп сонда кіріп пышақты тастап жібердім бетімді жудым реттеліп алып жүз он үшінші бөлмеге келдім есік ашық екен сырттың жарығынан бөлменің ішіндегілер анық көрінді елена алексеевнаның жанына бос тұрған төсек менікі шығар деп шешінбей қисая кеттім бағанағы жағдайдан қорыққанан ештеңе естімеген екенмін басқа бөлмелерде біреулер ән салып біреулер айғайлап күліп әлі ұшу болып жатыр таңға ұйқым қашып көз ілмедім мына жұмыстан кетуім керек әйтпесе ана бұқамаған ашына бол деп тыныштық бермейді деген ойға бекіндім ертесі қалаға қайттық сол келгеннен жұмысқа бармай қойдым дүйсенбіде шолпанның кабинетіне барып жұмыстан кететінімді айтып құжатымды сұрадым немене золушка басқа сарай тауып алдың ба деп тиісті де сәл бөксе үндемей ала көзімен қарап тұра бердім ертең кел бүгін сенің қарызың жоқ па анықтауым керек алдымен менің жұмыстан кететінімді естігенде дәмелі байғұс бала қайда бармақшысың жап жақсы істеп жүрген жерден кетем деп астыңнан су шықты ма деп кейсін келіп өмір бойы картоп ашып жүрсем дедің бе жазға қарай басқа жаққа аусар дедің шолпанның сөзіне мән берме дейді мені тоқтатып оңаша бір сәтте өткендегі бастықтың ұсынысын айттым сұмдық сені шолпанмен салыстырып жүрме обал емес пе әкесіндей адам сөйте ме арсыз деп күйіп пісті менің өзімнен күндес болмай тез кеткеніме қуанды ма ертесіне шолпан өзі менің құжаттарымды алып кухняға келді гуля ақ жол саған міне құжаттарың деп қолыма ұстатты золушка демей қалыпты дәмеліні бетінен сүйіп құшақтап қоштасып алғашқы жұмыс орнымнан өз еркімен кете бардым жұмыстан кеткенде қайда барам жататын жерім баяғы толғанайдың жандағы төсек үйге келсем ешкім жоқ сондан жалғыздықта отырып енді қайда барсам екен деп ойландым енді кім мені тұрсынайға ұқсап есіркеп жұмысқа тұрғыза қойсын тағы қандай қорқаудың қолына түсіп қалам деген қорқыныш та бар көңіл түккірінде анам болғанда осылай басым жақты жақта жүрер ме едім мен де мектепте сабақты үлгеріп оқып ең болмағанда техникумға түсіп оқып жүрер едім әкеммен үш жетімдіктің түрі анау аштылы тоқтылы кірден көздері ашылмай не ыстық тамақ жақын қарындасы әкеліп тапсырып кеткенде нәпсісін тоқтата алмай мына кісінің істеп отырғаны мынау басқа не істемейді зорлап та кететін шығар деп жылап алдым ұйықтап кетіппін тықырдан ояндым ала көлеңкеде үйдің ішіне толғанай кіріп келді басымды көтеріп отырдым сен жұмыстан келіп қойғансың ба деп таңырқады мен күнде кештеу келуші едім мен жұмыстан шығып келдім деп турасын айттым неге деп шошып кетті қыздар келгенше саған жасырмай айтып берейін туыссың ғой дедім де алғаш танысқаннан бері ағасының көз салып жүргенін айтып бердім марат қандай ұятсыз екі баласы әдемі әйелі бар Атай ғаным, өзі осында дәу бастықтың қызы марат аға көп ағайынды әкелері ерте өліп қиындықпен өскен апамыздың немере біздің үйде жүріп өскен тұрсынай сені әкеліп отырғаннан кейін саған тиіскені тіпті ұятсыздық екен кетіп қалғаның дұрыс болыпты деп мені аяп шай жасап екеуміз отырып тамақтандық енді баратын жерің жоқ осында тұра бер жұмыс іздейік деп маған естиярлық танытты ертесі таңертең дәмелі апай әлгі марат сенің жұмыстан кетіп қалғаныңды естіп мені шақыртып алып сені тауып алып кел қалаған жеріне жұмысқа тұрғызамын деп жіберіп келіп тұр мені таппадым де ауылына қайтып кетіпті деп айт қалаған жеріме тұратындай менің оқыған оқуым бар ма екен оған ашына болып шолпанға ұқсап жүре алмаймын деп қайтарып жібердім содан бастап күнде мектептерге бала бақшаларға ауруханаларға барып өзіме ыңғайлы жұмыс сұрап жүрдім ресторан мен кафелерден даяшылық шығатын көрінеді бірақ оған жолағым жоқ тағы бір бастықтың көзіне түсіп қалып жүрсем деп қорықтым жер бетін қайрымсыз адамдар ғана жаулап алған жоқ қой аяғымнан тосып жұмыс іздеп жүргенде бір балабақшадан күтушілік орын шықты меңгерушісі нағима апай жүзі жылы байыпты кісі екен өзіне бірден кіріп барып тілдескенмін менімен асықпай сұрастыра отырып сөйлесті де саған күтушілік дұрыс деп көріп отырмын арнайы білімің де жоқ еден жуушылыққа тым жас екенсің сенен жақсы бала күтуші шығады деп сеніп жақында декреттік демалысқа кететін бір қыздың орнына алайын деп бір тәрбиешіні шақырып алып мені таныстырып жұмысымды көрсетіп жіберді қаланың қақ ортасындағы балабақшаға орналасу маған сондай бақыт болып көрінді толғанайға рахметімді айтып жұмысыма жақын жерден пәтер тауып алдым онда өзімізбен бірге істейтін тәрбиеші қыздармен тұратын болдым жатын орнымыздың қаржысы бала бақшаның есебінен төленеді мен үшін ең негізгісі ең жатын орнымның тегін болғаны болды тамақты болса да балалармен бірге ішетінбіз маған үш бес жастағы сәбилер тобы берілді жұмыс істеп емес өзімнің бауырыма қарап жүргендей нағыз өз ортама түскенімізді сезіндім балаларға бар ықыласыммен қараймын олар да балапандардай шүпірлеп артымнан еріп жүреді бірге ойнаймыз бірге тамақтанамыз бірге әр нәрсені үйренеміз кешке қарай ата аналар келгенде ертеңге дейін қимай қоштасамыз сенбі жексенбі күнді өткізе алмаймын дүйсенбі күні балаларды сағынып тапсамыз. гүлжан тәте гүлжан тәте дегені қандай тәтті тілі балдай бүлдіршіндердің қылығы қандай күн аптаға апта айға қалай ауысып жатқанын білмеймін балабақшадағы тәрбиешілер де асханадағы аспаздар да туғанымдай көрінеді бәрі мені жақсы көреді олар да мені сіңілдеріндей сыйлайды тіпті бізде бірен саран ер азаматтар істейтін олар келіп кетіп техникалық құрал жабдықтарды тексеріп су құбырларын жөндеп беріп тұрады көбісі орыстар олар да менімен танысып алғалы әзілдесе кететін болды солардың арасында анда санда бір шақыртумен келіп қалатын қазақ сантехник жігіт болды аты ерік еді ұзын бойлы көрікті азамат сайран деген тәрбиеші келіншек бір күні шай үстінде осы ерік оқымай қалған ау әйтпесе киноға түсетін жігіт қой қазақстан сантехник болған көрдім сантехник деген орыс болушы еді делгелі мен ерік келгенде назар аударып қарайтын болдым оның жуастығы сондай сөйлеуге алады. ерікті көрсе болды біздегі жас қыз келіншектер әзілдей сөйлеп ялғанынан қысықтайтын ерік қолымыз тимей жатыр бізге торта келіп берші деп ғайша деген келіншек ақша беріп жұмсайтын жақсы жақсы деп ерігіміз үлкен тортты алып келіп тұратын ақшасын берсе керек жоқ сіздерге мереке болсын деп столға қоя сала кетіп жатады құр торта келіпсің ғой жүз грамм қайда деп қайша қоймайтын ерік ұялып қашқадай болып есікті жауып кетіп қалатын ол кездері адамдар арақ шарап ішкенге құмарлау еді ғой не нәрсе сатып алса да жуылып туған күн деген атаусыз өтпейтін бақшаның ішінде арақ ішпегенмен біздікілер де әр нәрселерін үйлерінен жиылып атап ең болмағанда асханадағыларға барып жуып жататын той томалақта қызып алған біреу төбелесе шығармаса ол той қызық өтпейді деп есептелінетін онымен қалай танысқанымды қалай табысқанымды айтар болсам тыңдаған адам қызығатындай болмас еді сондықтан екеуміздің қалай үйленетін болғанымызды ғана айтайын оның маған дейін махаббаты болды ма болмады ма білмеймін өйткені ол айтпайды ал ол менің алғашқы махаббатым кәдімгі қыз болып көңіл болып көрсем көргім келіп жүрегім алып ұшып тұңғыш қашық болған ер азаматым осы ерік болды сайран тәте сыртынан мақтап жүрген соң мылқауға мен күндердің күнде назар аударып қарап жүріп түрі сымбатына тіпті мылқаулығына дейін ма ғашық болдым да қалдым еркек деген көп сөйлемегені дұрыс әйтпесе анау сергейге ұқсап әркімнің шуты болып жүргенінің несі жақсы үндемесе сабырлы салмақты болып жүреді деп оның үндеместігін өзімше ақтап алатынмын оның келгенін байқамай қаламын гуля шығып кетші деп өзі келіп тұр балалардың жатын киімдерін кигізіп түскі тыныштық сағатына жатқызып жатқанмын есік ашылып оның басы көрінгенде қуаныштан жүрегім жарылып кете жаздап иә иә деп басымды исей беріппін балалар ұйықтады ау дегендей есікті ашсам баспалдақта отыр мені көріп атып тұрды күртесінің алдын ашып бір букет роза гүлін шығарып маған ұсынды көзі нұрланып тұрып ертеңгі ұстаздар мерекесімен деді ертең шындығында да ұстаздар мейрамы еді мені біреу осылай ұлық мерекемен құттықтайды деп ойламаппын мен ұстаз емеспін ғой рахмет деп ала беріп едім тағы да бірдеңке ұсынды қораптағы конфет екен оны да алар алмасынды білмей ала ғой құстың сүті ғой деп қолыма ұстатты да қолымды сыртынан қысып қойып мылқау деп жүрген жігіттің мына батылдығы менің жүрек түктүгірімдегі бір нәзік сезімді оятты қаным басыма шауып қып қызыл болып денем қызып кетті менің осынау қыз ғұмырымда кім маған гүл әкеліп сол кездегі ең аңсар кәмпит құстың үстін берген дейсіз тіпті ешбір жігіт мені арнайы деп келген емес баяғы құрылыстағы пророб ханзаданың сыртымнан келіп кеткені болмаса мен ойлап тұрғанда ерік маған қарап қалып жанарыңның нұрлысын ай арбалдым да қалдым не бірдеңке айтудың не ішке кіріп кетудің жөнін білмей рахмет дедім содан кейін ерік маған анда санда жұмыс аяғына дейін келіп сыртта күтіп жүреді мен асығып жетіп келгенде қолымнан ұстап бетімнен сүйеді сонда қай кезде келсе де мен шараптың жеңіл иісін сезетін едім. сәл тіксініп мен оны жақсы көретінім сондай неге ішіп келесің деп ауыз ашпайтын едім не ол менен бір нәрсе сұрамайды не мен одан бір сөз ала алмаймын үндемей қол қыдырып мені пәтеріме әкеліп салатын кетерде тағы бетімнен ғана сүйеді киноларда көргендей ол менен сүйіспеді күздің бір күнінде екеуміз қалалық бақта қыдырып жүргенбіз нағыз ақындар жырлайтын алтын күз ұясына батуға асық бара жатқан күн бізге жапырағы сиреген ағаштардың бұтақтарының арасынан сығалап қарайды қызыл сары жапырақтар аяқтың астында кілемше жайылып жатыр анда санда ағаш басынан бір жапырақ үзіліп түсіп екеуміздің аяғымызға келіп құлайды бақтың ішінде адам аз екеуміз ғана қол ұстасып жүрміз өзі сөйлемейтін жігіт тіпті үндемей қалған мен не дейін қолынан ұстап келе жатырмын үстіндегі қоңыр плашының алдын ашып қойған ұзын бойлы осындай көркем жігіттің жанында келе жатқанымның өзі көңілімді қуантты парк ортасында кафе бар еді соған жақындағанымда ерік мұнда кірейік әңгіме бар деді кафенің ішінде адам жоқ тып тыныш терезенің алдындағы бір орынға жайғастық сырт киімімізді шешіп жанымыздағы орындыққа қойып қойдық мен білгелі қашан свитер киіп жүретін ерік бүгін әдемі киіп ақ көйлек киіп мойнына галстук тағып алыпты бір бірімізге қарама қарсы қарап үндемейміз не әңгіме айтар екен деп ойлап қоямын даяшы келді ерік сен қалағаныңа тапсырыс бер деді жоқ өзің бер маған бәрібір деймін қайталап ештеңе сұрамай өзі тапсырыс берді даяшы тағамдарды алып келгенше тағы үнсіздік басталды тамақ келгенде тамақтансаңшы кешкі ас уақыты ғой деді асың дәмді болсын деп қасығымды қолға алдым өзіңе де деді де ол ыдыстағы наннан бастап үндемей тамақтанып отырмыз анда санда көзі күлімдеп маған қарап қояды не әңгіме айтар екен деп ойлап тамағымды әрең ішіп отырмын залда екеумізден басқа жан жоқ Әлде бір әуен баяу ойнап даяшылар көрінбейді бір кезде барып ерік гүлжан деді де үндемей қалды елең еткен мен оған қадалып қалыппын мені қашан да гуля дейтін атымның гүлжан екенін қайдан біледі деп ойладым осы бала бақшаға келгелі менің атымды атаған адамды естімедім тек құжатта ғана гүлжан деп тұрғандай мүмкін алғаш танысқанда өзім айтып қойдым ба екен білмеймін гүлжан маған күйеуге шықшы деді бір кезде барып жалынып тұрғандай үнмен ол орыс тілді жігіт қой мен оның айтқанын ана тілімізге аударғанда осылай болды сол заманның ағымыма біздің аймақта бәрі орысша сөйлейтін сондықтан олардың орысша ойлайтыны да белгілі ғой мен білетіндердің бәрі мектепте орысша оқиды жұмыста да орысша араласады отбасыларында да орыс тілінде сөйлейді неге біз ана тілімізде сөйлемейміз деп қарсылық білдірген бір ұлттың азаматын көрмедім менің ұсынысым ұнады деді ерік адам аяр түр болып тез есімді жиынып ұнады ұнады деппін ғой масқара болғанда ол менің жылдам жылдам айтқан түріме мен оның адам аяғандай түріне қарап күліп тұрмыз енді не деп сұраулы қарап тұр өзі көп сөйлемейтін адамға мен не сөз айтайын басым дейсеп. иә иә дедім ол қолын созып менің екі қолымды ұстап бүгін үйдегілерге айтайын ба деді қуанып менің мамам және әжем бар деді мақтанғандай мақтанса мақтанатындай екен біз төрт аға аянды бір ананың жылуына жете алмай жүрсек бұл екі ананың ортасында еркелеп жүр қызғанып кеттім сол аналарына мен де ортақ болатын болдым деп ойлап қойдым екі анам бар дегенде анаға зар болған сорлы басым іштей қуанып кетті сонда он тоғызға енді толған кезім ғой екі енемнің менен жалғыз ұлдарын қызғанады ау деген ойыма кіріп шықпапты ене мен келін арасында бірі ұлын екіншісі күйеуін жақсы көріп кейбір жағдайларда талас болатынын кім білген жанындай көріп өсірген жалғыз сырттан келген бір қызбен бөлісі оңай ма сонымен аз сөзбен көп мәселені шешіп қойғандай болып жүргенбіз бір күні ерік менің туыстарым сенің папаңның алдынан баруы керек пе деді керек шығар мен үйге барып әкеме айтып келейін дедім аулыма тартып үйге келмегелі біраз болған әкем мен інілерім мен келгенде үйде жоқ бір әйел ашты есікті басында орамал таққан көйлегі ұзын африза тәтемізге қарама қайшы ересек әйел мені үйге кіргізген соң мен осы үйдің анасымын деп таныстырды өзін мен қызымын атым гүлжан деп таныстым ерікке ғашық болғалы жарты жылдай үйге келмеп едім айтпаса да түсіндім әкем тағы бір әйелді үйге кіргізіп алыпты ол өзін анасымын деп сенімді айтып отыр ішімдегі қызғаныш жалап өтсе де бауырларым үшін анасымын деп отырған адамды неге жек көрейін маңдайыма қарап қоямын үй тазарып жинақталып балалардың бөлмесіне киімдері шкафтарынан шықпай қалыпты кітаптар сөрелерге жиналып сабақ оқитын жеке стол қойылыпты мені сыртымнан жақсы білеме ештеңе сұрап әуреленбеді кешке қарай әкем мен бауырларым келгенше ас әзірлеп күтіп отырды өмірімде өз үйімде бірінші рет қонақ болдым біздің үйдің қазанын басқа бір адам қайнатып жатты қартайып қалғанының белгісі ме жоқ менің өмірімдегі өзгерістердің боларын сеземе ме мені көргенде қуанғаннан жылап жерді біздің үйдің ішінде ғана емес үйдегілердің жан дүниесінде өзгеріс бар тәтеңнің аты жібек ендігі анаң осы кісі деп таныстырды әйелін Олдар баяғыдай бұзық емес жібекті апа дейді екен маған әкемнің тапсыруы бойынша тәте деп атауға тура келді жаңа шешемізді тәтем әсіресе біздің кенжеміз қуанышты қатты жақсы көріп еркелетіп отыратынын байқап мен қуанғанымнан бауырларымды құшақтап жылай бердім арғы жағымда осылардың ортасында басқа отбасының отын жағып қазанын ыстауға келетінімді ойлап толқып жүргенім де бар құдайдың бір жарылқағаны сол шығар сондай жаңа өмір жолында әкем өзіне мейірімді серік тауып менің көңілімнің алаңдамайтынын болғанын айтсаңшы үйдің жағдайы баяғыдай болса әкем мен бауырларымды жадап жүдеп жүрсе мен қалай үйден шығар едім мен алаңдатқаны тәтемнің тым жүдеулігі болатын өзі арық болғанмен үй шаруасынан бір тыным таппайды екен қолы босаса отыра қалып ұлдарға жүн шылық тоқиды үш күн үйде болдым мұндай бақытты өмірді көрмеген шығармын тамағым да, қабағыма қарап ана орнына ана болып жүр енді келген шаруамды айтсам болар деп ойлап кешке қарай әкем мен тәтеме қарап отырғызып өз сыңарымды тапқанымды енді тұрмысқа шығатынымды ескерттім оның әкесі жоқ бірақ екі шешесі бар деп оның бар байлығын жеткізіп жатырмын әкем менің жетіп сыңарымды тапқаныма қуаныш көрсе мен әкемнің сыңарын тапқанына қуаныштымын алдымызға келсе күтіп аламыз мен жақында айлығымды аламын деді әкем менің де мүгедектікке төленетін зейнетақымды осы үйге келгелі бері алмай жүр барып жинап келейін деді тәтем жүрегім зуете түсті ішімнен бәсе неге сонша арық деп ойлап едім дедім тәтем өздері жататын бөлмеге кіріп кеткенде әкем зейнетақысын ленинскіден барып алады деп қалды мен тәтемнің қай жері ауырады деп сұрағанда тәтем кішкентай меруерт көзі бар сырғалып келіп Мерверті қытайлар бақыт тілегенде селайды екен мынау әкең екеумізбен бауырларының бақыт тілегені деп қабылдайын алайын деп құлағыма салды мен рахмет айтуға шамам келмей бақыттан жылап тұрмын тәтемнің қолынан қалай сегенімді көріп әкем екеуміз құшақтап бауырына басты Олдардың қуаныштан көздері жанып ішеуі сыбырласады шамасы менің күйеуге шығатыным олар үшін ерекше жаңалық болып тұрғандай қуанып жүргенде бірақ тәтемнің қай жері ауырады енді бір бақытқа жеткенде әкемнің қуанышы ұзақ болғай деп әр нәрсені ойлап ұйықтай алмадым кеткенше әкемнен сұрауға ыңғайлы келмеді жүрегімдегі бір түйіткіл болып кете бардым мені автобусқа бұл жолы қоңыр сұр жұмысшылардың киімін киген төрт еркектің ортасында жаулыға қарып тәтем анам шығарып шалды әйелдің орны бөлек екен ау қарашы бесеуі қалай жарасып тұр қуанышта тәтемнің етегіне оралып алыпты осы көрініске көңілім толып алдағы өміріме асығып жолға кетіп бара жаттым алдымызға келсе күтіп аламыз деген әкемнің қиялы болмады еріктің шешелері той өткіземіз сонда келгенде танысамыз деп орысшалау үйлену тойын өткізуге әзірленді амалым жоқ ауылға жедел хатпен той пәлен күні пәлен мекен жайда болады деп жөнелттік қарсы болғанда мені ұғатын кім бар жыладым та қойдым менің неменеге жылағанымды түсінетін ерік пе оның ойынша той болады әкесі келеді сонда танысамыз деп жүр қайта кемдер дер кезінде түтінін түзетіп алған еді менің тойыма тәтеммен қуанышталып, алып әп әдемі болып келгенін айтсаңшы әйел деген еркектің қабырғасынан жаралған деген бар ғой сол рас шығар тәтем тіпті әкеме көрпе жастық ыдыс арқалатып келіпті жатын бөлмесінің мебел деп әжептеуір ақшада берді түйіншікпен анасы жетім қыздай емес жасау жабдықты жап жақсы қалыңдық болып еріктің шаңырағына келін болып түстім мен де ортақ болатын болдым деп қуанған еріктің аналары қазақша киіндіріп қойған орыстың кембірлері сияқты көрінді маған таза орысша сөйлейді шошқаның майына картоп қуырып арақ ішіп темекі шегетін кісілер тойда әкем мен тәтемді құдалар жағы араққа зорлап тіпті әкемнің өзіне ұнамады ол қылықтары кетерде балам мыналар араққа әуес екен байқарсың күйеуің ішіп кетпесін деген ескертуді де айтып қалды қанша әйелсіз жүріп төрт баланы жалғыз бақса да менің байғұс әкем үйге мас болып келгенін көрген емеспіз менің күтуші болып жұмыс істегенім енелеріме ұнамады күтуші деген немене тәрбиеші болмаған соң күту керек болса бізді ақ күт сонау орталыққа таңертең кетіп қараңғы түсте келесің сонда қаншақ ақша табасың деп әсіресе өз қоймады маған ара түсетін ерікпе үндемейді ау үндемейді өзі кейде кештетіп көзі күліп шара бисі шығып келеді сөйтіп жүргенде аяғым ауырлағанын сездім енем естігенде қуанған шығар болды енді жұмысқа барма өз балаңа күтуші боласың деп күлді сонда да маңайымда шүпірлеп жүретін бүлдіршіндерімді қимай декреттік демалысқа шыққанша жұмысқа барып жүрдім тұңғышым қыз болды сүтпен көтеріп екіншісін тудым ол да қыз болды үшіншісін қалай көтеріп қалғанымды білмей жүргенде тағы да қыз тудым. үшінші қыз туған соң ақ енелерімнің ойбайы басталды мына үшеуін бағып шаршадық деп жасы үйден қашып қыдырып кетеді үлкен әжеміз басқа бөлмеге кіріп жатып алатын жұмысқа шығу деген жайында қалды дәрігерге қаралып сақтанатын жол сұрауға үйде балалар мен тірліктен босамаймын сөйтіп жүргенде төртінші қызды тудым мен балалармен алысып жүргенде төркініме де бара алмадым әкем немерелерін көрейін деп бір келгенде тәтемнің ауырып жүргенін айтты сонда не ауру деп сұрағанымда бұрын туберкулездің жабық түрі еді биыл жиі ауыра береді деп қиналды оның қабағындағы көлеңкені көріп ышқынып кеттім барып қарасуға жағдайым жоқ дәрігерлерге қаратайық деп айта беріп едім енді қайтейін келер жылы тағы аяғым ауыр екенін айтып енді күйеуімнің шешелерінен қорқатыны сондай сол қыздымды туғанша сездірмеуге тырыстым мама шаршап жүр енді ренжитін болды ғой ең болмаса ұл тусаң екен деп айтып қалды ерігім Жыларда атып қызды топырлатқанымды айтпаса да өкпелі көрінеді өзі ішудің ашық түріне көшті балалар ұсақ маған қарайласудың орнына күнде қызуланып келеді абырой болғанда ұрыс шығармайды өз төсегін тауып шешінбей жатып ұйықтайды енем бір күні менің құрсағымды байқап мен бірдеңке бүлдіріп қойғандай белін таянып ей сен тағы екі қабатпысың дейді не дейін үндемедім ана төрт қыз саған аз ба байлап тастамайсың ба ол бәлеңді деді ұялмай үндемедім кешке легенге ыстық су құйып соған отырғызамын түсіресің ана кемпір өлгелі жатыр сен бесінші қаншықты туғалы жүрсің деп жер тепсінсін қорқып кеттім іштегі балаға алтай болып қалған қимылдайды әжеміз басқа бөлмеде қиналып жатыр еді соған жаны ашып кетіп ашуланған шығар деп төмен қарап жылай бердім неден осынша жасықты екенімді өзім түсінбеймін заңды күйеуім бар құдайдың берген баласын туып жаутырмын. енем сол күні қызулы екен қойсайшы жер жебірме жетті кешкі тамақты жасап балаларды жуындырып енелеріме тамақ беріп сүрініп жығыла жүргем бір кезде енем бер кел бері деп айғайлады дәлізден даусы шығып еді жетіп барсам шынымен де темірлегенге буы шыққан су қойыпты соған зорлап отырғызғанын біліп айналаға қашып сыртқа шығып бара жатыр едім шап беріп халатымды да ұстады қаншық отырасың ыстық суға деп сүйрейді маматай қойыңшы бұдан былай тумаймын деп есікке ұмтылдым сөйтіп тұрғанда халатымның етегі де айырылып босанып кеттім де сыртқа атып шықтым біздің керісі күйеуім жатын бөлмеде естігенмен шықпайды ғой балалар у болып мамалап естияр жетіге қарап қалған үлкен қызым әжелеп шыңғырып жылап жатыр балалардың есігін сыртынан әжесі орындықпен тіреп жауап қойыпты атып шыққан қалпында көшеге жүгірдім енді қайтейін бірақ дауыстап ешкімнен көмек сұрамадым көрші мақсұт атаның үйіне жетіп жығылсам болды деп армандадым маңайда содан жақын үй жоқ еді қайта енен бар дауысымен боқтап артымнан айғайлап қуып келеді аяғым жалаң аяқ еді табанымнан көктемгі суық өтіп барады осынау сұмдықтан шошынып ішімдегі балам да бүрісіп қалғандай бір бүйірімді қап қатты етіп ауырып келеді шашымды осы үйге келгелі бері қысқартуға да жағдайым жоқ өсіп кеткен мақсұт атаның есігін аша сала алқынып кіріп бардым мына түрімнен шошып кеткен болса керек кемпірі бісміллә гүлжантай бе шырағым деп отырды апа ата анау өлтіреді мені деді енем де кіріп қашатын жерді тапқан екенсің ауыл байлар бір біріңді тауыпсыңдар деп тағы да орысша жаман сөздер қосып ұрсып жатты кемпірді құшақтаған қалпымда есімнен танып кеттім есімді жиғанда ауруханада жатыр едім қайсы бірін айтайын бойымдағыны тастап қойдым еркек бала екен соны естігенде ішім өртеніп ерікке деген жүрегімде бір тас қатып қалғандай болды мамам мен әжем ұл бала екенін естіп жылады деді ауруханадан шыққанда өзінше көңіл білдірген күйеуім мені қуалап жүріп баламды тастататындарға енем кешірім сұрамады егер ол ұл болмаса мен адам емес сияқтымын енді ерік, енді ерік күйеуім аңырап ұлымнан айрылдым деп айлап ішті әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде де плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік